Кішкентай балаларға арналған азық қандай болу керек? Экологиялық таза, бояғыштарсыз, консерванттарсыз. Қазақстанда жалғыз зауыт қана кішкентай балаларға арналған арнайы сүт өнімдерін шығарады. Үлкендермен және кішкентайларға арналған сүт өнімдерінің айырмашылығы неде екенін бүгінгі бағдарламада білетін боламыз. Кішкентай балаларға арналған өнімдерді өндірудегі ең басты қағида ол сүттің табиғи болуында. Балалар тағамының құрамында хош иістендіргіш пен түрлі дәмдеуіштер болмауы тиіс. Буыны қатпаған баланың ағзасы табиғи дәрумендерге және минералдарға бай өнімдерді қабылдаған абзал. Бала тағамын дайындауда қандай да бір хош иістендіргіштерді, бояғыштар мен консерванттарды пайдалануға болмайды. Біз тек табиғи сүтті қолданамыз. Біздің өнімдердің сақтау мерзімі өте қысқа. 3 күн, ал сүт 5 күн ғана сақталады. Арнайы балалар тағамын өндіру зауытын құру туралы ой Қазақ тағамдану академиясының президенті, медицина ғылымдарының докторы Шарманов Төрегелдіге тиесілі. Бәрі де шалғай жатқан ауылдағы шағын ғана ас үйден бастау алған болатын. Ал 2006 жылдан бастап Алматы маңындағы экологиялық таза ауданда сол зауыт іске қосылды. Алғашында шикізатты шағын сүт өндіру шаруа қожалықтарынан сатып алып отыратын. Бірақ былтырғы жылдан бастап мұнда күн сайын жекеменшік фермадан сүт жеткізілетін болды. Өткен жылы Қазагрофинанс компаниясын сапалы шикізатпен қамтамасыз ету мақсатында заманауи ферма салу үшін қаражат бөлініп, 750 бас сауынды сиырлар әкелінді. Бізге күн сайын өз фермамыздың сүт келіп отырады. Сосын сүтті зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Оның тазалығын, сапасын және физика-химиялық, органикалық құрамын анықтаймыз. Зертханада сүт қышқылдығын анықтау сияқты бірнеше сараптамалар жүргізіледі. Біз қазір сүтті фасолкадан келген сүтті 20 градусқа дейін су моншасында қыздырамыз. Сумоншасында қыздырғаннан кейін, яғни қышқылдылығын тексереміз. Он миллилитр сүтке 20 миллилитр су құямыз. Бұл сүтті 1% фенолфталиннен 3 тамшы тамызып титрлейміз. Қажетті сынамалар алынғаннан кейін сүт суытылып, сүзгіден өтіп, екі қабылдағыш танкке келіп түседі. Қайта өңдеудің келесі кезеңі ол нормаландыру. Фермадан сүт 3.6-дан 4.1-ге дейін әртүрлі майлылықпен келеді. Сол себепті қаймағы алынбаған сүт пен майсыздандырылған сүтті араластыра отырып, қажетті майлылықты сүтті алады. Кейін оны екі деңгейде пастерлейді. Алғашқысында 82 градус температурада, қайта пастерлеуде 92 градустан жоғары температурада. Келесі кезең гомогенизация. Бұл біртекті консистенцияға қол жеткізу үшін ірі май шарларын ұсақ бөліктерге ыдырату. Осы үрдістердің арқасында сақтау кезінде кілегей қайта өңделмеген сүт сияқты тұтынып, немесе бетіне қалқып шықпайды. Пастерленген шикізаттың белгілі бір бөлігі қаптамаға, қалғаны йогурт, айран, тағы басқа өнімдерді өндіруге жіберіледі. Айта кететіні, мұнда тек балалар тағамдары ғана емес, сонымен қатар ересектерге арналған өнімдер де шығарылады. Бұл танкаларда екі әдісті қолданатын ашыту процесі жүргізіледі. Алғашқысы резервуарлы. Ашытқы танкты араластырылады. Мысалы, айран 6 сағат ішінде дайын болады. Шикізат зауытқа келіп түскеннен дайын өнімге айналғанына дейін 12 сағат уақыт кетеді. Ал сол 12 сағаттың 6 сағаты дайын қапталған өнімді қоймада 42 градус температурада өзінің қажетті деңгейіне жеткізу үшін кетеді. Қорытынды кезең суыту. Дайын өнім қоймада ұзақ сақталмайды, бірден сату нүктелеріне қойылады. Және балалар тағамының тағы бір ерекшелігі шағын мөлшерде болуында. Біз балалар тағамын алғашқы тамақтандыру үшін 6 айдан бастап жасаймыз. Біздің дозалар өте кішкентай. Бұл біздің өнімді бір реттік тұтыну үшін 100 грамнан бастап 230 грамға дейін. Неге 230 грам десеңіз? Біріншіден, балаға ішуге беруге жеткілікті. Екіншіден, балаға ботқа дайындауға болады. 100 грамдық шағын ірімшікті ашып, балаға берген соң ол өнімді тоңазғышта сақтап, балаға қайта бермеген абзал. Себебі бұл жас ағза. Тоңазғыштар барлық иістерді сіңіріп алатынын білеміз. Және олар бала ағзасына зиян тигізуші микроағзаларды тудыруы әбден мүмкін. Кішкентай балаларға арналған сүтті ашқаннан кейін бірден ішіп тастаған жөн. Сол себепті ыңғайлы болу үшін оның көлемін шағын қылып 230 миллилитр қып жасаған. Оның ішінде витаминдерге толы, сол себепті оны жастар ғана емес, кішкентай балалар да үлкендер де тұтына алады.